Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен сұрағанда өт. Қазір мен видео тұрмын, және де сіздер видеоның басында көрген шығарсыздар. Мен жаздым, бүгін видео түсіретін боламын. Айтпақшы, маған комментарий қалдырып кетті осы видеолардың ішіне сен білетін элементтерді үйретші деп. Яғни мен көп элемент біле бермеймін, мен өте қарапайым элементтерді ғана білемін. Ол полусиловой, подтемперовой, капитанский, офицерский. Бірақ та мен оны көп істемегендіктен, қайталамағандықтан оны ұмытып қалуым мүмкін. Бірақ та мен полусиловойды шыға аламын. Сондықтан да сіздерге бүгін полусиловой элементін үйретпекшімін. Оған мен неше түрлі көрсетемін. Егер сізге біреу сәйкес келмесе, осы әдістердің келесі сәйкес келуі мүмкін. Және де оған қалай бірден тез шығуға болады. Яғни оған менің ойымша, егер сіз дұрыстап тұрып білсеңіз, 2 аптада шыға аласыз, немесе 1 аптада. Оған сіздің тек қана күшіңіз, және де сіз оны көп қайталап жасасаңыз, уақытыңыз көп бөлсеңіз, онда шыға аласыз. Егер сіз шыға алмай жатсаңыз, ол өзіңізге байланысты, яғни сіз дұрыс бір нәрсе істемедіңіз. Өзіңізге сенбегеніңіз. Өзіңізге сенуіңіз керек, сол кезде ол оңай болады. Бірақ айтуға оңай, сондықтан да айтпай, бірден іске көшейік. Бұлай болса достар, сіздерге арналған полусиловой элементтен үйрететін видеоны бастайық. Кеттік! Сонымен достар, қазір турникке келдім. Сіздерге бірден айтпас бұрын, сіз егер бірле тартылып істеңіз, 5 рет тартылып істеңіз, сізге оңай болады. Егер бірле ақ рет тартылсаңыз, жай ғана, онда сізге бірінші, яғни бастапқы деңгейде істеңіз. Ал егер 5 рет тартылсаңыз, онда толық бұл элементтер жасай алатын боласыз. Және де егер де сіз бірле тартылып жасай берсеңіз осылайна қимылдарды, онда сіз шығып кетуге мүмкіндігі бар. Себебі сіз оған практика жасадыңыз, яғни күнде қайталау арқылы сіз оны үйрендіңіз. Ал егер сіз аз уақытта енді практиканы аз ғана жасап, яғни сізде күш болса, онда сіз кішкене ғана практика жасап, онда сіз тез істей аласыз. Міне көрдіңіздер ма? Осындай екі айырмашылық бар. Және де қазір сіздерге мен көрсеткім келіп тұрғаны полусиловой элементтің, яғни тазаға былай жақында сіздерге түрлі күйде көрсетемін. Және де сізге осының біреуі тура келіп, солай сіз шығып, одан кейін толығын үйреніп алсаңыз болады. Сіздерге бірден айтып кетейін, ең бірінші кәдімгі таза полусиловойды көрсетейін. Ең бірінші түрі. Ол сізге ыңғайлы болуы мүмкін. Және де техникасымен түсіндіріп кетейін. Біздің арамызда, мен көріп отқандарымыз арасында полусиловойын білмейтіндер болуы мүмкін. Соған толық түсіндіріп кетейін. Міне ол кезде сіз ең бірінші тартыласыздар. Міне тартыласыздар. Сосын қайсысы ыңғайлы, сол қолмен үстіге көтересіздер. Міне сосын алдыға тіреп алдыңыздар. Тіреп алғаннан кейін аяқты қозып үстіге шығасыздар. Егер сіз олай істей алмасаңыз, онда ең бірінші оймен ойлап көріңіз. Яғни бірінші турникті ұстаған сияқты болып тартыласыз. Сосын сол қол немесе оң қолды тастайсыз. Сосын тұрасыз. Осылайынан қозғаласыз. Алдыға қарай денеңізді көтеріп жібересіз. Және де сіздерге екінші түрін көрсетейін. Ол кезде сіздер сол қолмен емес, оң қолмен шығатын боласыздар. Оны көрсетпесеңіз де түсінікті. Оны екі жақтан шығып болады. Және де келесі үшінші түрі, ол былай шығасыздар. Ал төртінші түрі керісінше сол қолда осылай қарап. Сосын қазір мен былай көрсетейін. Міне тағы да сол қолға салдым. Сосын баға аударып алдым. Көтердім. Міне осылай. Көрдіңіздер ме? Былай ұстадым, тартылдым, бүйттім, былай алдыға шығардым. Сосын қолымды ауыстырып алдым. Қолымды тарттым, көтердім. Міне осылай төртінші түрі айттым. Ал келесі бесінші түрі бұл. Егер сіз мүлдем былай қолды тіреп, былайынан немесе былай істей алмасаңыз, егер тартылу білсеңіз, онда осы сізге өте көп көмектеседі. Бірақ та оның бір кемшілігі, сіздің қолдарыңыз көріп қалады. Мен айтып тұрған түсінетін шығарсыздар. Мен де үйренгенмін осылайынан басында күшім жетпеген кезде. Егер сіз тіре алмасаңыз, онда сіз тура бицепстің қасындағы мына жерді турниктің үстіне қоя аласыз. Қараңыздар. Міне
Мен қазір тартылым, қолды қоям, міне, тіремей тұрмын. Сосын барам да кәшенем, сосын үстіге көтерілем. Міне осылай істейсіздер, немесе келесі тағы да бір түрі, оң жаққа істейсіздер. Ол кезде сіздер туниктеріңізді тура осы жерге қоясыздар. Сол себептен ол кезде сіздердің тура осы жер көгеріп қалатын болады. Бірақ та сіз бұдан оңай шығасыз, және де ары қарай тағы да көп қайталай берсеңіз, онда үйреніп кетесіздер. Негізінен біз осы полушиловый элементті осы тіпті турникке 2-3 рет тартылған кезде үйренген болатынбыз. Сіз ең бірінші уайымдамаңыз, бұл элементті үйренемін деп. Бұл өте оңай элемент, сіз міндетті түрде үйренесіз. Сіз бір немесе 2 аптада, ол өзіңізге байланысты. Егер сіздің физикалық күшіңіз жақсы болса, онда тез үйренесіз. Ал егер сізде физикалық күш кішкене төмендеу болса, сізге еңбектену керек. Ең басты еңбектенсеңіз, жемісін көресіз. Олай болса, достар, видео ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сосын менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Make Dream a Reality-ға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше. Сен егер мүлдем турникке тартыла алмаса, Dangerous.